Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай, суыда ұдамас Жандос Әділев. Алдымен аңдатпа. Ата заңымыздың қабылданғанына 25 жыл. Конституция осы уақыт ішінде тәуелсіз Қазақстанның негізгі іргетасына адам құқықтары мен бостандықтарын сақтаудың кепілдігіне айналды. Білім беру саласы қызметкерлердің тамыз конференциясы өтті. Дәстүрлі басқосу эпидемиологиялық жағдайға байланысты онлайн форматта ұйымдастырылды. Семей жұртшылығы ядролық сынақтардан зардап шеккен Семей өңірін оңалтуды ұсынады. Бұл туралы қоғамдық кеңестің отырысында айтылды. Ширек ғасыр бұрын Қазақстан Республикасының конституциясы қабылданған болатын. Еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 1995 жылғы 30 тамыз Қазақстан халқы тарихи таңдау жасаған ұлы бетбұрыс күні деп атап өтті. Естеріңізге сала кетейік, негізгі заңның қабылдануы барысындағы қоғамдық талқылауға 3 миллионға жуық азамат қатысқан. Осы талқылаулардың қорытындысы бойынша заң жобасының 55 бабына 1100-ден астам түзетулер мен толықтырулар енгізілді. 25 жыл ішінде Конституция өзінің өміршеңдігін дәлелдеп, тәуелсіз Қазақстанның негізгі іргетасына және адам құқықтары мен бостандықтарын сақтаудың кепіліне айналды. Еліміздің қазіргі Конституциясы 1995 жылы 30 тамызда жалпы халықтық референдумда қабылданды. Бұл күн мемлекеттік мереке болып бекітілді. Конституция жобасын әзірлеу барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жетекшілігімен білікті сарапшылар әлемнің 20-дан астам мемлекетінің негізгі заңдарын егжей-тегжейлі зерттеген. Жалпы халықтық референдум республиканың әр елді мекенінде өтті. Дауыс беруді шетелдік бақылаушылар қадағалады. Нәтижесінде конституция негізінде Қазақстан президенттік басқару нысандағы республика болып белгіленді. Басты құндылық адам мен оның құқықтары болып саналады. Конституция – это основной закон, стоящий выше любого. Конституция кез келген құқықтық актілерден жоғары тұратын ұлттық құқықтық жүйенің өзегі. Мемлекеттілігі мен елдің егемендігінің заңдылығы мен заңдылықтың құқықтық негізі болып саналатын мемлекеттің басты құжаты. Бұл елдегі барлық заңнамалардың негізі. Ата заңның мақсаты Қазақстан Республикасының басты құндылығы адам құқықтарын қорғау. Конституцияның мазмұны уақыт талабына сай жетілдіріліп жаңарып отыратынында айта кеткен жөн. Бұл заңдылық. Конституцияның мәтіні қоғамды демократияландыруға ықпал ететін және шыншылдық көріністерін айшықтайтын құқықтық нормалар мен тетіктерді қамтиды. Одним из требований, связанных с действующей конституцией, затрагивающей. Қазір конституция аясында қолданылатын негізгі талаптардың бірі қылмыстық сот құзыреті. Семей қаласының нөмір 2-ші соты қылмыстық істер бойынша шешім шығаратын орган. Қылмыстық кодекстің 130 бабы бойынша қаралған жала жабу қазір қылмыс деп танылмайды, яғни басқа адамның ар-намысы мен қадір-қасиетіне және оның беделіне нұқсан келтіретінін біле тұра жалған ақпарат тарату бұл әкімшілік құқық бұзушылық санатына ауыстырылды. Сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске енгізілді. Негізгі заң ережелерін жүзеге асыруда конституциялық кеңес маңызды рөл атқарады. Өйткені Қазақстан Республикасында конституцияның үстемдігін қамтамасыз етіп, конституциялық нормалар мен талаптардың мазмұнын толық ашатын осы орган. Ата заңымыз мазмұны мен мақсаты бойынша Қазақстанның зайырлы және демократиялық мемлекет ретінде дамуын сәтті жалғастыратын рухани әлеуметтік бағдары мен экономикалық жолын айқындайтын еліміздің негізгі саяси маңызды құжаты болып саналады. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Қазақстанның ұялы байланыс операторлары қашықтан оқу үшін арнаулы тариф әзірледі. Бұл туралы күнделік жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Мұхтар Ілиясов айтты. Мұндай тарифтің бар екені нақты айта аламын. Шынымен де жетекші ұялы байланыс операторлары білім тарифін әзірледі. Құны 990 теңге. Ол жаңа оқу жылының басында қол жетімді болады. Біз бұл мәселені шешуге белсенді қатысқан едік. Тарифтен күнделік нүкте кезет ресурсына мегабайт жұмсалмайды, деді Мұхтар Ілиясов. Естеріңізге сала кетсек, арнаулы тарифтің іске қосылғандығы осы жылдың шілде айында белгілі болған еді. Аталған тарифтік жоспар барысында оқушылар мен ұстаздар бір-бірімен тегін сөйлесе алады. Мұнан бөлек отандық білім ресурстарын тегін қолдануға болады. Қазіргі уақытта білім және ғылым министрлігі 380 ресурсты қолдап отырғаны белгілі. Қалалық әкімшілікте білім беру саласы қызметкерлерінің тамыз конференциясы өтті. Дәстүрлі басқосу биыл эпидемиологиялық жағдайға байланысты онлайн форматта ұйымдастырылды.
Конференцияда жаңа оқу жылында жұмысын қашықтан бастайтын білім беру мекемелерінің дайындығы, оқыту әдістемесіндегі жаңа бағыттар мен білім берудің өзге де тетіктері талқыланды. Жиынға қала әкімі Ермак Сәлемов, дербес бөлім жетекшілері, сала ардагерлері, мектеп директорлары мен мұғалімдер, ата-аналар қауымдастығының өкілдері оқушылар қатысты. Онлайн жиын барысында қалалық білім бөлімінің жетекшісі Наталья Фисенконың атап өткендей, бүгінгі күні мұғалім мамандығының мәртебесі артып келеді. Бұған дәлел биыл қаламызда 342 талапкер аталған мамандықты таңдаған. 2020 жылы педагогикалық мамандықтарға грантқа түсу балы жоғарылатылғанына қарамастан 92 бала грант негізінде білім алу құқығына ие болған. Сондай-ақ бөлім жетекшісі мектепке дейінгі білім беру мекемелерін дамыту бойынша атқарылып жатқан игі шараларға тоқталды. Қаламызда 60 балабақша жұмыс істейді. 3-тен 6 жасқа дейінгі балалар 100% қамтылған. Ата-аналар балаларын өздеріне ыңғайлы кез келген балабақшаға бере алады. Каждый стремится улучшить деятельность, чтобы. Әр балабақша балалар тарту мақсатында өз қызметін жақсартуға тырысуда. Сондай-ақ белгілі бір уақытқа дейін бос орындары бар балабақшаларда кездеседі. Барлығы балабақшалардың білім беру сапасына және ата-аналардың сеніміне байланысты. Ең маңыздысы бәсекелестік бар жерде сапа болады. Жаңа оқу жылында жаңа мемлекеттік стандарттар енгізіледі. Мектепке дейінгі білім берудің мазмұны мен әдістемесінде өзгерістер болды. Шектеу шараларына байланысты мектептерде білім беру өткен оқу жылының 4-90-нан қашықтан оқыту форматына көшірілгені белгілі. Осы орайда оқушыларға онлайн оқу үшін 351 компьютер уақытша пайдалануға берілген. Жаңа оқу жылында да оларды тиісті техникалық құрылғымен қамтамасыз ету қолға алынуда. Потребность компьютеров в этом году составила 13 тысяч. 13 мың балаға компьютер қажет екені анықталды. Оның ішінде 3246 көп бала отбасынан шыққан балалар. Бұл мәселе шешілуде. Мектептер қорынан 19 компьютер берілді. 66 компьютерді білім бөлімі сатып алды. Сондай-ақ республикалық бюджеттен қаражат бөлінді. Сатып алуды білім басқармасы жүзеге асырды. Компьютерлерді тарату ашық түрде жүргізіледі. Оның кімдерге берілетіні ата-аналар қауымдастығының шешімімен анықталады. Сондай-ақ онлайн басқосу барысында жаңа оқу жылында оқушыларды ғылыми жұмысқа баулу және экологиялық тәрбие білім беру мәселесіне ерекше көңіл бөлу қажеттігі айтылды. Бұл ретте құзырлы министрліктің тапсырмасына сәйкес, биыл мектептер экологиялық білім беретін сынып сағаттары мен факультативті сабақтар өткізуі тиіс. Осы орайда республика көлемінде арнайы жоба қолға алынған. Проект, о котором я сейчас буду говорить, бұл жоба қазіргі уақытта 300-ден астам білім беру ұйымдарын біріктірді. 3000-нан астам мектеп оқушылары мен жастарды ұстаздар мен ата-аналар қауымдастығын қамтиды. Жобаны іске асыруға еліміздегі экологиялық тұрақтылыққа қатысты қалыптасқан жағдайлар алғышарттар болып отыр. Осы орайда негізгі басымдылық экологиялық білім мен тәрбиеге берілді. Сондай-ақ мектептердің онлайн оқыту платформасы мен қашықтан білім беру форматының өзге де тетіктері талқыға салынды. Онлайн басқосуға қатысқан қала әкімі Ермак Сәлемов жаңа форматта басылатын оқу жылының негізгі бағыттары бойынша қойылатын міндеттерге тоқталып, ұстаздар қауымына сәттілік тіледі. Пандемия өмірден бар саласына өз әсерін тигізді. Тамыз кеңесінің онлайн форматта өтуі сөзіме дәлел. Жалпы, бұның өзін заман ағысы уақыт көшінде болудың факторы деп қабылдау керек. Интернет желісі жас ұрпақтың қашықтан оқуын қамтамасыз етіп, алысты жақындатып, қасиетімен біздің өмір салтымызды түбегейлі өзгертті. Ұлт ұстазы Ыбырай Алтынсариннің тілімен айтсақ, айшылық алыс жерден жылдам хабар алар кез осы. Zoom платформасында өткен басқосу барысында білім беру саласында кәсіби шеберлігімен ерекшеленген, сондай-ақ саланың дамуына үлес қосқан бірқатар қызметкерлер арнайы медальдармен және қала әкімінің грамоталарымен алғыс хаттарымен марапатталды. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Аймақ басшысы Даниал Ахметовтің ауыл шаруашылығы басқармасының жұмыс нәтижелеріне көңілі толмады. Бұл қажетті ақпараттың ұсынудың ресми тәсіліне қатысты болды. Мысалы, облыс әкімдігінің отырысында басқарма басшысы Владимир Гайламазян келтірген статистикалық мәліметтерге сәйкес, қос шошқа еті мен ұсақ мүйізді мал өндірісінің нақты көлем индексі төмендеген. Бірақ ол тонна мен ақшалай баламада нақты көрінбейді. Ірі қара 5.4%-ға, жылқы 8.9%-ға өсті деп атап өтті Владимир Гайламазян. Құс бойынша төмендеу Семей өңіріндегі екі құс фабрикасына байланысты болды. Жалпы еттің барлық түрлері бойынша бүгінгі күні 700 миллион теңге жетіспейді.
салалық ведомство басшысы жағдайды өткен және ағымдағы жылдардағы инвестициялардың басым бөлігінің ауыл шаруашылығындағы басқа салаларға кеткенімен түсіндіруге тырысты. Алайда ол облыс әкімінің көңілінен шықпады. Шын мәнінде ет көп өндіріледі, бірақ сіз ештеңе жасамайсыз және есептемейсіз. Жұмысты қала мен аудан әкімдеріне жүктеп қойдыңыз деген облыс әкімі, егер еңбек өнімділігі артса, онда неге ол ақшамен немесе тоннамен көрсетілмейді деді. Нәтижесінде ауыл шаруашылығы басқармасының басшысына келесі отырысқа нақты атқарылған шаруалардың есебімен келу тапсырылды. Семей жұртшылығы ядролық сынақтардан зардап шеккен Семей өңірін оңалтуды ұсынады. Семей ядролық сынақ полигонының жабылуының 29 жылдығы қарсаңында қоғамдық кеңестің отырысында қоғам белсендісі Николай Исаев осындай ұсыныс жасады. Атап айтқанда, өзін-өзі қаржыландырумен өңірді дербес бірлікке бөлу мүмкіндігін оңалтуға баса назар аудару туралы айтылды. Толығырақ алдағы бейнематериалымызда. Семей қуатты медициналық кластерді дамыту үшін барлық мүмкіндіктерге ие. Ол үшін өңіріміздің дербес әкімшілік мәртебесін алуы тиімді болады. Жақында өткен қоғамдық кеңестің отырысында қоғам белсендісі Николай Исаев өңірді оңалту бойынша нақты ұсыныстар жасады. Онда Ертіс өзен дамыту бойынша да ұсыныс бар, өйткені мұнда қиыршық тас бар, ал Павлодарда ол жоқ. Және елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы медициналық кластер туралы айтты. Оны кеңейту керек шығар. Шешімін талап ететін мәселелердің едәуір бөлігі бүгінде қаржылық қиындықтарға байланысты сол күйінде қалып отыр. Өңірдің ресми әкімшілік мәртебесін анықтау мүмкіндіктер аясын кеңейтуге жол ашады, дейді Николай Исаев. Барлық ұсыныстар әдетте қаржылық мүмкіндіктерге байланысты жай ұсыныстармен аяқталатындықтан біз өзін-өзі қаржыландыруға және өңірімізді дербес бірлікке бөлуге баса назар аудара отырып, оңалтуға назар аударғымыз келеді. Біздің өңір ғана емес, көршілес Абай, Бесқарағай, Жарма аудандары мен Павлодар және Қарағанды. Сондай-ақ ұсыныстар радиациялық медицина кластерімен қатар туберкулезге қарсы орталық құру мәселесін қарастыруға жеттігі. Өңірде фармацевтикалық өнеркәсіпті дамыту үшін түрлі өсімдіктерді өсіру, өнеркәсіптік құрылыс материалдарының өндірісін жандандыру, жеңіл өнеркәсіпті дамытуға мүмкіндік беретін салалық преференцияларды қарастыру айтылған. Құжат сонымен қатар жұмыс беруші тарапынан емес, бюджет есебінен экологиялық үстемақы төлеу мәселесін шешуді қамтиды. Ұсынылған Семей өңірін оңалту бағдарламасын қоғамдық кеңес қала тұрғындарымен бірге кеңінен талқылап, соңғы нұсқасын президент пен парламентке жіберуді ұсынады. Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысында 500 мың шаршы метрден астам тұрғын үй салынады. Ағымдағы жылы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында барлық қаржыландыру көздері есебінен жұмыспен қамту жол картасы аясындағы жобаларды ескере отырып, облыста жалпы ауданы 533 мың шаршы метр 118 көп пәтерлі үйдің құрылысы жүргізілуде. Бұл 2019 жылғыдан 14.4%-ға көп. Бұрын арзан жаңа пәтерді халықтың тек екі санаты кезекте тұрғандар мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары ғана алатын. 2019 жылдың ақпан айында бағдарламаға өзгерістер енгізілді. Салдарынан ол халықтың басқа топтары үшін де қол жетімді болды. Енді тұрғын үйді 7-20-25 әлеуметтік бағдарламасының қатысушылары да сатып ала алады. Жыл қорытындылары бойынша қаржыландырудың барлық көздері есебінен 519 мың шаршы метрден астам тұрғын үйді пайдалануға беру жоспарлануда. Бұл көпқабатты тұрғын үйлер, халық есебінен жеке тұрғын үйлер және жалға берілетін және кредиттік тұрғын үйлер, деді Шығыс Қазақстан облысының құрылыс сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Әсет Сүлейменов. Ағымдағы жылдың 7 айында барлық қаржыландыру көздері есебінен 200 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Яғни тұрғындар жаңа 1748 пәтерге қоныстанды. Өскемен аялдамаларында Абай өлеңдері, облыс орталығында хакімнің туындылары жазылған аялдамалар қойыла бастады. Әдеби аялдамалар адам көп жүретін көшелердің бойына орналастырылуда. Өлді деуге сияма ойлаңдаршы, өлмей тұрған артына сөз қалдырған. Я, артына өшпес мұра қалдырған қазақтың бас ақынының сөздері енді Өскеменнің аялдамаларында жазылып тұр. Жалпы қала бойынша осындай жаңа аялдамалар, Абайдың сөзі жазылған аялдамалардың жалпы саны 8, барлығы Назарбаев даңғылының бойына орналастырылған. Даңғыл бойына орнатылып жатқан аялдамалардың түр-түсі бірдей. Жетеуі 5 метрлік. Тек 45-ші гастроном маңына қойылатын аялдама басқаларынан көлемдірек. Ұзындығы 10 метр болмақ. Өте бір жақсы бастама деп ойлаймын. Өйткені жақында ғана орнатыпты осы аялдаманы.
Бұл аялдамаға мен күнделікті осы жерден түсіп жұмыс орныма барамын. Осы жазылған сөздер арқылы өскелең ұрпаққа тәрбие, білім ретінде өте бір жақсы өнегелі істеп ойлаймын. Хакімнің көпке белгілі өлеңдерінен үзінділер екі тілде жазылған. Бастама ақынның 175 жылдығына орай қалалық әкімдіктің жыл басында бекіткен кешенді іс-шаралар жоспары аясында қолға алынған. Бүгінгі таңда қаланың көп шоғырланатын орындарында, Назарбаев даңғылы бойында Абай туындыларының үзінділері жазылған тематикалық аялдамалар орнатылған. Осы аялдамалар осы көше бойында 8 аялдама орнатылып жоспарланған. Бұл кешенді жоспардың жалғасы болып табылады. Өздеріңіз білетіндей, жыл басынан бері тематикалық трамвайдың шығуы, тематикалық автокөліктердің шығуы Өскемен қаласында жүзеге асырылып жатыр. Жыл аяғына дейін кешенді шаралар жоспары жалғасын табатын болады. Жаңа үлгідегі әдеби аялдамаларды орнату жалғасуда. Жауапты мердігерлер жоспарына сәйкес, бұл жұмыс ағымдағы апта ішінде аяқталуы тиіс. Эльмира Жүсінбекқызы, Меруерт Расулова, Бірлес Қайрат. Семейде жаяу жүргіншіні қағып кеткен жүргізуші анықталды. Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз хатшысының мәліметінше, тамыздың 27 күні кешкі сағат 8-де Бобровка саяжай алабына баратын тас жолда белгісіз көлік екі ағайындыны қағып кеткен. 16 жастағы жасөспірім көз жұмған, 20 жастағы жігіт түрлі жарақаттар алған. Жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында полиция қызметкерлері Семей қаласының 43 жастағы тұрғынын анықтап ұстады. Ер адам Toyota Land Cruiser Prado автокөлігімен адамды қағып, оқиға орнынан ізін суытқанын мойындады деп хабарлады Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаментінің бастығы Сағат Мәдиев. Автокөлік қазіргі уақытта айып тұрағына қойылды. Күдікті Семей қалалық полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу шаралары жүргізілуде. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші бөлігі жол қозғалысы ережелерін бұзу және Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 347-ші бабы жол көлік оқиғасы болған жерден кетіп қалу бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Іс бойынша сот сараптамаларының кешені тағайындалды. Алдағы 3 күнде Семейде автобустар жүрмейді. Бұл туралы әлеуметтік желідегі парақшасында Семей бас автопаркі хабарлады. Хабарламада айтылғандай, тамыздың 29-ы, 30-ы және 31-і күндері автобустар жолға шықпайды. 29-ы және 30-ы күндері демалыс, ал 30-ші тамыз мереке конституция күні болғандықтан ол сәйкесінше дүйсенбі, 31-ші тамызға ауыстырылады. Ал эпидемиологиялық жағдайға байланысты қоғамдық көлік демалыс және мереке күндері жұмыс істемейтіні белгілі. Осылайша 3 күн автобус болмайды. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Ал бүгінге осы. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар.